Әлемнің жеті кереметін енді шегара аспай өзімізде тамашалайтын күнде алыс емес. Бірнеше ежелгі сәулет ескерткіштерінің бірнеше есе кішірейтілген көшірмелері Қостанай облысы Амангелді ауданында салынып жатыр. Көп функционалды туристік кешен болашақта көпшіліктің сүйікті демалыс орнына айналуы тиіс. Бірегей кешеннің құрылысын Дәуренбек Әбдібек көріп қайтты. Менің ту сыртымдағы пирамида, бірақ Астанада емес, Амангелді ауданының орталығында тұр. Бұл жерде Тадж Махал, амфитеатр, сақ моншасы тәрізді бірнеше көне жәдігер болады. Әрине түпнұсқадан әлденеше есе кіші. Ежелгі майя ғибадатханасы салынып бітіпті. Тағы бірнеше нысанның құрылысы аяқталуға таяу. Ал Тадж Махалдың әзірге іргетасы ғана қаланып тұр. Жалпы құны 2 миллиард 600 миллион теңге тұратын туристік кешен жайлы жергілікті тұрғындардың пікірі әртүрлі. Бірқатары бұл ақшаны желге шашу десе, енді бірі көпшіліктің игілігі үшін жасалып жатқан жұмыс деп бағалайды. Керек емес проектларға салынады ақшалар. Чем чуже света дейді, ол біздің мысалға өзіміздің ұлттық немізге келмейді оның. Бізге ұлттық немізді көтеруіміз керек. Мына бізде мысалға ат жарыстыратын ипподром керек бізге ауданға мысалға. Сол пайдалы емес. Болашақ ұрпақты тәрбиелейміз. Немен мына балаларға демалатын лагер жоқ мысалға. Ауданның тұрғындарында барып шығып демалып көркем киініп жақсы сөйлеп көңілдерін көтеріп демалып қайтатын орын деп есептеймін. Сосын бізге де кісілер келеді. Ол кісілерді мен апаратын жерлерім, оны да мақтан тұтып мен сол жерге апара аламын. Кешен ауыл сыртында аумағы 6 гектар жерді алып жатыр. Арқалық Торғай тас жолының бойында. Бұл сырттан келетін туристер үшін де қолайлы дейді аудан басшылары. Мұнда тек ежелгі сәулет ескерткіштер ғана емес, қонақ үй, дәмхана, монша тәрізді көпшілікке қызмет көрсететін орындар да болады. Мына көріп тұрғандарыңыз бассейн, бер жағын істеп кетті, енді ар жағын жақында істейді. Енді бұл жерде жаңағыдай өздерің көріп тұрсыңдар, ішінде су болады. Мына жердің бәрі ашылғаннан кейін бұл жерде енді балалар ойын алаңы, біраз енді кәдімгі халық демалатын орын болады, бұл әдемі жақсы. Кешеннің құрылысы 2020 жылы басталған. Осы уақытқа дейін жобаға қарастырылған қаржының тең жартысы игеріліпті. Туристік кешен жоспар бойынша 2025 жылы толық салынып бітуі тиіс. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбек, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай облысы.